20-шы ғасырдың басында ұлтқа ағарту ісіне үлес қосқан қазақ зиялылары туралы кітаптар топтамасы оқырманға жол тартты. Ол қазақ даласындағы тұңғыш жоғарғы оқу орнының қалыптасуына үлес қосқан Санжар Асфендияров, Халел Дусмұхамедов, Орашан Досов пен Мәлік Ғабдуллин сияқты тұлғаларға арналып отыр. Қазіргі Абай атындағы ұлттық педагогикалық университетінің алғашқы ректоры Санжар Асфендияров болғанын былайғы жұрт біле бермейді. Туындыларда 90 жылдық тарихы бар оқу орнын ашуға алаш арыстары ерекше атсалысқаны баяндалады. Көп жылдық зерттеулер қалың бұқараға арналған, онда тың деректер де бар. Кітап тұсаукесеріне Оражан Досовтың ұлы мен Мәлік Ғабдуллиннің қызы қатысты. Негізгі идеямыз бұл кітаптарды шығарып отырғанда, біріншіден бізде тарихымызды білуіміз керек, одан кейін осы университетке елімізге еңбек сіңірген азаматтардың өміріне байланысты ақпараттарды білуіміз керек. Біз өзіміздің студенттерімізге үлгі ретінде де және алдағы уақытта болашақта сол студенттерімізге танымдық әдебиет ретінде де шығарып жатырмыз.